Добрый вечер, чат-активист. Сегодня у нас выступает Орда Кашим с очень разными темами. Орда Кашим, добрый вечер, добро пожаловать. Рахмет, Жанна. Армысыздар, құрметті достар. Бүгінгі айтылатын негізі тақырыптар мұғалімдер жайында және саяси тұтқындар туралы болады. Сайрагүл Сауытбайға Қазақстан билігі босқын мәртебесін беруден бас тартқан туралы, сондай-ақ елбасының халыққа жолдауы, алдағы болатын сайлау туралы болады. Құрметті ұстаздар қауымы, сіздерді өткен мерекелеріңізбен Қазақстанның демократиялық таңдау қозғалысы тағы да құттықтайды. Егемендік алғалы 30 жыл уақытта алдыңғы қатарлы дамыған мемлекетке айналуымыз керек еді. Өкінішке орай, биліктің жалғыз білім беру жүйесінде ғана емес, барлық салада тиімсіз жұмыс істеп жатқаны бәрімізге мәлім. Елімізде туылған әр сәбидің еңбектеп басқанынан жоғары оқу орнын тамамдап, еліміздің арқа сүйер патриот азаматтарын тәрбиелеу сіздердің мойындарыңызда. Қазақстанның демократиялық таңдау қозғалысы немесе халықтық қозғалысына сіздердің күнделікті қоғамдағы проблемаларыңыз мәлім. Төменде осы мәселелерге жеке тоқталып кетейін. Қазақстанда ең төменгі айлық көрсеткіш бала бақша тәрбиешісінде. Ауылды жерде 30-40 мың, ал қалада 60-70 мың, тіпті тәрбиеші немесе техничка деп айтамыз ғой, еден жуушы қызметіне орналасуға 200 мың теңге пара сұрайды. Ол жұмысқа кез келген есі ауысқан, қан ішер, бұрын сотталған адамдарда орналаса алады. Ақша берсе болды. Біз балаларымызды соларға тапсырамыз. Тәрбиешінің өмір баянын біліп, оған талап та қоймаймыз. Өткенде өздеріңізге белгілі осы әлеуметтік желде жүрді. Өткенде жаңағы бір жынды тәрбиешінің баланың үстіне шығып алып, тұншықтырып, ұйықтатқанын бүкіл ел көрді. Жасырын камерамен түсірілген тәрбиешілердің сәбилерімізді аямай жауыздықпен ұрып жатқан видеолары ғаламторда жүр. Бұл проблемаларды зерттеп, талқылап, министрлік деңгейде үлкен реформа жүргізу қажет. Бірақ өкінішке орай, біздің министрлікте бұл мәселемен айналысып бастарын ауыртқысы келмейді. Олар одан қарағанда тендермен, ақша ұрлаумен айналысып әлек болып жүр. Осындай өз жеке бастарын ойлаумен қолдары тимейді. Ол жерде отырғандар да маман емес, тіпті қой бағып жүрген шабанды да жұмысқа аласылады. Тек танысымен ақшасы бұзда болды. Сондай-ақ орта мектеп жайында айтатын болсақ, орта мектеп ұстаздары сіздерге сөзсіз біздің жанымыз ашиды. Жалақыларыңыздың төмендігі соншалықты айдың аяғына жетпей қарызданып қаласыздар. Бұл әрине өтірік емес, дастархан жайып, 5 адам күтуге жарым айлық кетеді. Сапалы азық-түлік ал бала шағаның қалағанын әперу өте қиын, және ол ақшаны үнемдеу керек. Шетелге саяхат жасап, демалып келген мұғалімдер жоқтың қасы деп айтсақ та болады. Сайдау бола қалса, барлықтарыңызды қинап жібереді. Қазір Қазақстанда халықтың 50% жұмыссыз, ауылды жерлерде одан да көп. Көп деген орта мектеп директорлары жұмыс орын үшін пара алады. Бұл жасырын емес. Сұрамаса да өздері апарып беруге мәжбүрсіздер. Өйткені кеше президенттің өзі жолдауда айтты емес па, оңтүстік Қазақстан облысының әкімі Түймебаевқа осы жағдайдың бәрін ашық өзі мойындап айтты. Бұны жасыратын уже құпиялығы жоқ, ол елге бәріне белгілі нәрсе. Есілдердіңіз қиыншылықтан құтылу барлық мұғалімдердің әрине. Тойда ұятқа қалмау үшін бала шағаның аузынан жырып 10 мың теңге апарып бересіздер. Бұл да өтірік нәрсе емес.
Ул кыздарыңыз жоғары оқу орнына түсу үшін уақыт келгенде немесе шамаңыз жетпей банкке несие алуға жүгіресіздер. Биліктің тиімсіз сұрақы саясатына қатты жапа шегіп жатқан әрине ұстаз мен мұғалімдер сіздерсіздер. Қазақстанның демократиялық таңдауы билікке келесі алысымен ең бірінші сіздердің проблемаларыңызды шешумен айналысады. Өткені еліміздің болашақ азаматтарын сіздер тәрбиелеп отырсыздар. Жалақыларыңыз күрт өсетін болады. Ешқандай қаржылай материалдық тұрғыда қиналмайтын боласыздар. Жаңа Қазақстан демократиялық таңдауы билігі сіздерге қояр талабы білімді, мәдениетті, намысты, елін сүйетін мықты жаңа ұрпақ тәрбиелеу. Енді жоғары оқу орнына келетін болсақ, жоғары білім жүйесіндегі проблемаларды абитуриенттерден бастайық. Жас мектеп түлектері қалаға келе салып, жатақхана мәселесіне тап болады. Олардың әрине қалада үйлері жоқ болғаннан кейін, оларға өздері пәтер жалдауға немесе орын іздеуге тура келеді. Орын болса да жетіспейді. Пәтер жалдауға қиналады. Ата-аналарына күш түсіргісі келмейді. Үкімет жатақхана құрылысы саясатын сөз күйінде қалдырған өздеріңіз жақсы білесіздер. Университеттегі білім жүйесі тіпті базарға айналып кеткен. Зачетканың ішіне ақша салып қалаған бағаңды сатып аласың. Курстық жұмыс, қызыл диплом керек пе? Бәрінің өз бағасы бар. Бәрі де сатылады. Барлық университет қызметкерлері парақорлыққа белшесінен батқан деп айтсақ та болады. Шетелде білім алып келген маман ұстаздар елімізде жоқтың қасы. Бар болса да біздің мемлекеттік университеттердің төмен жалақысына олар жұмыс істемейді. Ең мықты университеттеріміз әлемнің үздік 500 университет тізіміне кірмейді екен. Өйткені совет өкіметінен бері білім беру жүйесі реформаланбаған екен осы уақытқа дейін. Статистикаға сүйенсек, жыл сайын еліміздің барлық саласындағы 50 мыңға жуық мықты мамандар шетелге кетуге мәжбүр болып отыр. Олар біздің биліктің құрған саяси парақорлық, жағымпаздық, надандық, экономикалық тиімсіз жүйесіне өздерінің орнын таппаған мықты азаматтарымыз. Әрине, миллиондаған жұмысқа қабілетті азаматтарымыздың жанұясын бағып, ұрпақтарына жарқын болашақ іздеп кететіндерін түсінуіміз керек. ТВК билікке келгеннен кейін жоғары білім жүйесіне толық реформа жүргізіледі. Ең мықты тәжірибелі мамандар дамыған демократиялық мемлекеттерден үлгі алып, өз жүйемізге енгізетін боламыз. Болашақ бағдарламасымен оқып келген мамандарымыз да қол ұшын беретіні сөзсіз. Экономика деңгейін көтеріп, халықтың әл-ауқатын жақсартамыз. Егер сөзімізді қорытындылайтын болсақ, құрметті ұстаздар, биліктің ауысатыны ол сөзсіз. Таяуда Қазақстан демократиялық жолға түскенде еліміздің барлық саласын көтеріп, әкететін, дамытатын жастарымызды тәрбиелеп отырсыздар. Сіздер жастардың болашағын айқындайсыздар. Бүгін еккен дәндеріңіз ертеңгі жемісті күннің кепілі. Ұстаз болашақ азаматтарды ғана емес, бүкіл болашақ қоғамды қалыптастырады. Ал енді елімізде осы аптада мынау саяси тұтқындар туралы да біраз оқиғалар болып өтті. Соның ішінде осы саяси тұтқындар туралы айтып өтсек, мысалға Кенжебек Жақсылық ұлы мен Алмат Жұмағұловтар осы аптада соты болып жатыр. Қазанның 8-і күні қалғақына Кенжебек Жақсылық ұлы Әбішевтің жүрек талмасы ұстауына байланысты Алмалық райондық сотқа жедел жәрдем шақырылған. Оны өздеріңізде білесіздер. Ол кісінің бұл бірінші рет емес, жүрек талмасын ұстауы бірнеше рет болған. Сонысына қарамай, ол кісіні емдеуге сыртқа шығармай түрмеде әлі ұстап отыр. Сондай ақ Алмат Жұмағұловтың да денсаулығының нашарлауына байланысты сот отырыстары кейінге шегеріліп отыр қайта-қайта.
Осы аптада сондай ақ шындықты айтқан үшін Елена Семеновнаның үйін өртемекші болып құрамында өртенгіш сұйықтық құйылған екі бөтелкені терезесіне лақтырды. Лақтырылған екі бөтелкенің біреуі сынған, екіншісі сынбай бүтін қалған. Осындай әрекеттерге кімдердің баруы мүмкін? Әрине, мұндай іске тек бандит биліктің тыңшы бақылаушыларының істейтініне ешкімнің де күдігі болмауы тиіс. Осындай жеркенішті істерді ішкі істер департаменті мен ұлттық қауіпсіздік комитеті арқылы жасалатыны ешкімге құпия емес. Еленаға осының алдында бірінші рет бандит билік өздерінің рекеттік тәсілдері арқылы талай рет қорқытып үркіткен болатын. Биліктегі бандиттердің Еленаны не үшін ізіне түсті және ол не бүлдірді деп ойларсыз. Оның бар айыбы ол осы жылы Страсбург қаласында Европа парламент ғимаратында шілде айының басында Европа парламенттік мәжіліс отырысында сөз сөйлеген құқық қорғаушы Елена Назарбаев режимінің әрекетін Қазақстан халқына қарсы геноцид деп атап көрсетті. Сондай ақ қазіргі режимнің халықты қалай азаптап жәбірлейтін туралы нақты айқын дәлелдерді келтіре отырып бар шындықты жайып салғаны ғана. Бар шындықты айтқаны үшін және көптеген жылдар бойы Қазақстандағы азаптау мен жәбірлеуге қарсы күрескені үшін оның үстінен 12 шілде күні билік Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 274-ші бабы бойынша әдейі жалған ақпарат таратты деп қылмыстық іс қозғады. 20 шілде күні Еленаға тінту жұмыстары жүргізіліп, оның компьютерлері мен телефондарын және құқық қорғау жөніндегі құжаттарын тәркілеп алып қойған. Еленадан ешқайда кетпеу туралы тілхатта алуды олар ұмытпаған. Елена Европарламентке түрмедегі адам төзгісіз азаптаулар мен қорлау туралы ақпаратты жеткізген бірінші адам деп айтсақ та болады. Өткен 42 айында өкілдік міндетін атқарушы Европарламенттік депутаттары елімізге келген кезде біздің бандит билікке де жан керек демекші. Олар келген депутаттардың алдында зыр жүгіріп, құқық қорғаушы Елена ханым туралы ешқандай мәселе жоқ, бәрі ойдағыдай жақсы деп өздері мәлімдеген білесіздер. Сондай ақ ол еш кедергісіз шетелге де бара береді деп өздері айтты. Сонымен Елена Страсбургке барып евродепутаттармен және Европа кеңесі парламенттік ассамблея президентімен тағы да кездесіп, елдегі адамдардың жаппай қуғын сүргінге ұшырап және түрмедегі адамшылық қорлыққа шыдамаған кейбір адамдардың денсаулықтары төтеп бермей, тіпті кейбіреулері өліп жатқаны туралы тағы да бар шындықты айту үшін бармаққа әрекет жасағанынан қатты қорқып шошынған бандит билік оның үйін өртемекші болды. Өздеріңізде білесіздер, бандит билік елімізде адам құқықтары мен бостандықты барынша шектеу үшін қолынан келген барлық иттік тірліктерін жасауда. Сөз бостандығы мен ашық пікір, сондай адамдардың наным мен сенім құқығы және басқаша көзқарас авторитарлық режимге өте жағымсыз әсер етеді. Әрине, осындай шындықтар Назарбаевтың бандиттік билігінің артын ашып, күл әлемге оның істеген жауыздықтары әшкере болып қалудан, өлерде қорққаннан адамдарға бандитше шабуыл жасауы оның Европарламенттен өлерде қорқатынын көрсетіп берді. Ал енді кәсіпкер Ескендір Ермбетовтың басынан кешіп жатқан арқылы 79 жасар елбасының нағыз сорақы жауыз қылмыскер екенін білуге болады. 2017 жылдың 13 қарашасынан бері оны 11 ай бойы кепілде ұстап, түрмеде ұстап отыр, азаптап, қылқындырып, суықта ұстап, ұрып, соғу арқылы қарындасы Жәрдемәлі Ботаны Бельгиядан мәжбүрлі түрде елге қайтармақшы. Бота Мұхтар Әблязовтың заңгері қызметін атқарып келген. Ескендірді мойнына тағылған жалған қылмысты мойындатқызуға тергеушілер қатты жұмыс істеп жатыр. Қазір қайтсе де оны 20 жылға дейін бас бостандығынан айырмақшы.
Әлемдік құқық қорғау ұйымдары мен саясаткерлері Назарбаевқа жолдауын дайындауда Ескендірді саяси тұтқын деп олар таныды. Қанішер тергеушілер мен ішкі істер қызметкерлері оны ұрып қабырғасында сындырды деген осыдан бір екі күн бұрын хабар келді. Ұлы мен жанұясына қиянат жасайтынын айтып, қорқытқанда олар ашық айтып отыр. Ол да әлеуметтік желілерде жүр. Ал енді тағы да бір саяси тұтқын Әсет Нұршабайдың соңғы сөзін көрдіңіздер. Оның видеоролигі жарияланды желілерде. Әсет Нұржабайға байланысты болған сот заңның үстемдік құруы мен әділеттілікке емес еліміздегі арнайы қызмет ұлттық қауіпсіздік комитетімен келісу арқылы жүзеге асырылатын тағы да көрсетті. Олар адамдарға өздері жазып берген парақтағы сөздерді оқып берсең, босатыласың, егер оқымасаң сотталасың деген шарт қояды. Құқықтық мемлекеттік сотында осындай болуы мүмкін бе? Әсетпен болған осындай жағдайлар елімізде үйреншікте нәрсеге айналғаны қашан? Осындай шарт қою адамның қадір қасиетін кемсіту емес пе? Осындай шексіз жабайы мүмкіншіліктерді Қазақстанның арнайы қызмет орындарының іс тәжірибеге асырып келе жатқанына да 10 жылдан асыпты. Ал сонымен қазіргі ұрыс атқан билік өзінің азаматтарының қадір қасиетін аяққа таптаудан ниетті. Осындай жағдайға түскен адамдардың ол баста ешқандай кінәсі жоқ екенін онсыз да белгілі емес пе? Заң мен әділдік бойынша олар ақталып босатылу керек еді. Жоқ, олай болуы мүмкін емес біздің мына бандиттік жүйеде. Керісінше қолдарына түскен кінәсіз адамдардың қадір қасиеті мен намысын аяққа таптап адамдардың ар ожданын саудаға салу арқылы шалдың құрған бандиттік билігінен жариялы түрде кешірім сұраса ғана бостандыққа шығарылады. Ешқандай заң талаптарына сай келмейтін тек жабайы тәсілдерді ғана қолданатын елді не деп атаймыз? Назарбаевтың бір адамды жек көрушілік иттік қасиетсіздігі кесірінен неге басқа адамдардың бастарына қауіп қатер мен бостандығына зиян тию керек? Неге шалдың бандиттік билігі еліміздегі шындық пен әділеттікті талап еткен қоғам белсенділерін моральды жексұрын етіп көрсетуге жанталасуда? Мысалы айта берсек, осындай сұрақтар өте көп. Өткені қазіргі бандиттік биліктің өзі моральды азғындау жолына түскен, өңкей жексұрындардың қолына билік беріп қойды. Егер біз өзгерісті өзіміз жасамасақ, онда биліктегі жексұрындар адамдардың қадір қасиеті мен ар намысын жою арқылы адамдық қасиеттен арылтып малға айналдырады. Ал енді Сайрагүлге келетін болсақ, Сайрагүл Сауытбайға Қазақстан билігі босқын мәртебесін беруден 4-ші қазан күні бас тартты. Кезінде Сайрагүлдің мәселесі қоғамда үлкен резонанс тудырды, және оған қазақ қоғам үлкен қолдау білдірді. Тіпті осы мәселеге Біріккен ұлттар ұйымының жанындағы халықаралық адам құқықтарын қорғау ұйымдары мен шетелдік елшіліктер және шетелдік бақ өкілдері мен өз еліміздегі бақ өкілдері де ашына жазып Сайрагүл мәселесіне қатты араласты. Нәтижесінде Қазақстан соты Сайрагүлге шартты жаза кесіп, Қазақстан аумағында қалдыру туралы шешім шығарған еді. Ал енді қазір сатқын билік босқын мәртебесін беруден бас тартып айнып қалып отыр. Бізде босқындар туралы заң бар екен. 2010 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап ол қолданысқа енген. Қазақстан Республикасының заңнамасын сақтауға толық құқығы бар ер. Егер Сайрагүлді алатын болсақ, осы күнге дейін Қазақстан үкіметі 700-ге жуық адамға саяси босқын мәртебесін берген екен. Бұл 2017 жылғы дерек. Олардың 90% ауған елінен келгендер, тіпті біздің елден баспана алған босқындарда бар екен. Мысалға Сирия, Сомали, Өзбекстан, таяу шығыс пен Мысыр елдеріне келген босқындар екен ішінде. Ал енді Қазақстан Республикасының ішкі істер министрі 2016-2017 жыл аралығындағы
аралығында 88 адам босқын мәртебесін алды деп отыр. Ауғанстан, Сирия мен Украинадан 16 отбасы көшіп келген. 2016 жылы 70 адам келген, 13 отбасы және 15 жекелеген тұлғалар тіркелген. Оның ішінде 68 адам ауғандық, 1 адам Украинадан, 1 адам Сириядан қашып келген. Ал 2017 жылы 18 адамды қабылдаған 3 отбасы және 1 жеке тұлға. Бұл 18 адам Ауғанстаннан ауып келгендер екен. Қазақстан үкіметі Біріккен Ұлттар Ұйымының босқындар туралы конвенциясына қосылған. Ол бойынша билік саяси қудалауға түскен шетелдік тұлғаларға босқын мәртебесін бере алады. Тіпті ондай мәртебені босқын куәлігін біраз адамға беріп, осы уақытқа дейін беріп келген. Енді 3-4 айдан кейін, 3-4 айдың көлемінде егер Сайрагүлдің мәселесі түбегейлі шешілмесе, оны Қытайға депортациялайды. Егер ол Қытайға берер болсақ, онда оны Қытайда өлім жазасы күтіп тұр. Сайрагүлдің отбасы және екі баласы Қазақстанда тұрады. Олар толыққанды Қазақстан Республикасының азаматтары, пана іздеген адамдардың және босқындардың ажырап қалған отбасыларының қосылуына жәрдемдесу 4-ші бап, 4-ші тармақ. Сайрагүлдің жағдайы осы талапқа әбден сай келеді екен. Енді сонымен Қазақстан билігі 2010 жылдан бері 700-ге жуық шетелдікке босқын мәртебесін берген. Олардың көбісі ауған асып келгендер. Сонда қазіргі билік басқа елдің азаматтарына босқын мәртебесін оп-оңай бере салғанда, неге Сайрагүлге келгенде жиырыла қалды? Сатқын билік өз қазағына арықша түсе алмаса, онда неменеге өздерін Қазақстанның билігіміз деп осатты иемденіп отыр? Демек, билік өз халқы мен мемлекеттің әлем алдындағы абыройын аяққа таптап отырғанын олар түсінеді ме екен? Мысалға, осыдан жаршылы бұрын бүкіл қазақ қоғамы дүрігі көтеріліп, Сайрагүлдің тағдырына араша түсіп, күні-түні ұйықтамай күрес жүргізді. Тіпті қоғамымызда Сайрагүлдің тағдырына бей-жай қарай алмайтын халық табандылықпен күресті. Керек десеңіз, Қазақстанның түкпір-түкпірінен қоғам белсенділері Сайрагүлдің сотына келіп қатысып жүрді. Және түрлі деңгейдегі заңгерлер мен журналистер де бейтарап қалмай Сайрагүлге қызмет жасады. Оны өздеріңіз білесіздер және желілерден көрдіңіздер. Бақ құралдарынан оқып отырдыңыздар. Демек, қазіргі ұры бандит билікке адамның тағдыры, әсіресе оның ішінде қазақтың тағдыры көк дейін деген сөз. Саудагер билік қазақ елінің бүкіл байлығын Қарақтайдың қолына ұстатып қойып, отырғанның өзінде неге Қарақтайға сөздерін өткізе алмай отыр? Нұрсұлтан әлемдің басшыларын осы аптада Астанаға жиғанын білесіздер. Оларға жиып, жаңағы дін басшыларының Астанада жиылды осы аптада. Сонда бір этникалық қазақ қызы Сайрагүлге өмір мен тағдырына араша түсе алмаған Назарбаев әлемдің басшыларын Астанаға бір емес бірнеше рет жиып алып, қандай діннің мәселесін шешпекші және кімге лидер болмақшы? Бүгінгі енді сондай ақ елбасының жолдауы бойынша қысқаша айтып кетейік. Осы аптадағы Назарбаевтың жолдауын мұқият қарасаңыздар, еліміздегі бірінші басшылардың өздері одан қалай қорыққанынан өздеріне сенімсіз кішкентай балалар сияқты көріністің өзі Назарбаевтың зұлым, мейірімсіз тиран екенін оңай аңғаруға болады. Шалдың алдында олар қоянша дірілдейтін басшылар тіпті терең демалуға да қорқатын көру не деген жеркенішті. Шалдан бастап барлық рангтегі басшылардың мемлекет пен халықтың алдында өздерін қылмыскер ретінде сезінетіні анық көрініп тұрды. Мынау жаңағы видео көріністерде әрине жаны жауыз шалдың өзінің айналасын осындай санасы кемтар басшылармен толтырғаннан кейін осындай ұсқынсыз көріністердің орын алуы ол заңдылық. Тек рухсыздық пен қорқақтық және құлдық сана басқа экраннан еш нәрсе көру мүмкін емес.
басқа еш нәрсе жоқ. Шалдың құрған қылмысты билігі үстемдік құрып тұрған кезде елімізде бір-бірін ешкімде сыйламайды деген ойға келдім. Шалдың шексіз биліктен бас айналғаны соншалықты этика мен мәдениеттен жұрдай боп микрофонға сөйлесе, не шайнап отырсың деп даусын көтеріп, сен деп сенсіреп дүңкілдеп дарақылануы президент деген атқа сай емес. Керісінше өзінің пеш жағушы кәчегар деңгейінен аса алмағанын ол тағы да көрсетіп дәлелдеп берді. Шал әр кезде өзінің арзан мағынасыз әзілімен осы жолда залдағы онсыз да қорқыныш пен үрей құшағында отырған жалтақ басшылардың жалған арсыз күлкілері залды жарды деп айтсақ та болады. Мейлі ғой, одан кейін шалда әзілін орынсыз айтқан әзілінен кейін тынышталса жоқ, ол одан сайын құтырып бүкіл елдің алдында өзінің топ менеджеріне тәрбиешілік сарымен барлығы неге күледі, не түсіндің бе деп тағы кекете сұрап қоятын қатерсін. Не деген масқара көрініс, тіпті қараудың өзіне ұяласын. Әрине осындай мәдениет пен мінез құлықты президенттің өзі үлгі ретінде көрсетіп отырса, онда елдегі судья, прокурор, тергеушілер адамды қорлап, мазақтап және қорқытып жатыр деп неге ренжіп жүрміз? Санасы тар шалдың құлдары өзінің қожайындарынан осындай арсыздық, көргенсіздік пен құбыжықсықты үйреніп, әрине олар жаны жауыз шалдан осылай үлгі алуда. Бәсе, сондай ақ шал неге бүгін ерекше қорас сияқты қоқыланып кетті десек, залда шалдың үшінші тоқалы Әсел Исабаева отырыпты. Әркімді бір шұқып және жұдырығын түйуінің себебі өзін әлі крутоймын деп тоқалына әсер қалдыру үшін жасаған әрекеті екені енді бәрімізге түсінікті болып отыр. Әйтпесе шалда ондай дух қайдан болсын, оның үстіне көзі алақ жұлақ қорқақ екенін оның бәрі біледі. Міне, өкінішке орай, қазір еліміздің басшылық қызметінде жаны жауыз шалдан бастап, және сол шалға тәуелді өз ойлары мен пікірлері жоқ, ақылсыз бастық сымақ мақұлықтар басқарып отыр. Өзін адамын деп есептейтін және өзін сыйлайтын адамдар осындай жаны жоқ мақұлықтарға өздерін басқартпауға тиіс. Сондай-ақ Назарбаев өзінің екінші жолдауында 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап тек мектеп директорлары мен оның орынбасарларының және класс жетекшілерінің оқушылардың дәптеріндегі ұсақ түйекті тексергені үшін жалақыларын көтерілетінін айтты. Тек мектеп бойынша 20% адамның ғана жалақысы көтеріліп, ал қалған 80% мұғалімдер ауыздарын құр шөппен сүртеді деген сөз. Жалақыны көтереміз деген әншейін аты болмаса, онда да тек тиін тебен ғана қосылатын өздеріңіз білесіздер. Неге Назарбаев 30 жылға жуық мұғалімдерді есіне алмай, осы жолы ерекше мейірімі түсіп, тиін тебенді мұғалімдерге мәрттігімен шаша салды? Осы қызық болып отыр әсіресе. Не үшін шашып отыр ол тиін тебенді? Былайша өздеріңіз білесіздер, шалдың өте сараң екенін. Өткені алда ол өзінің орнына қызы Дариғаны сайламақшы. Міне, көрдіңіздер ма? Ал сайлауға мектептегі директорлар мен мұғалімдерді биліктің қалай пайдаланатынын білеміз. Әсіресе сайлау кезінде мектеп директорлары белсенділік көрсетіп, Назарбаевтың бандиттік режиміне 30 жылға жуық жалған дауыс жиып беріп жүрген де осы мектеп директорлары. Әсіресе мектеп директорларының осы жолы болатын ең соңғы сайлау кезінде шалдың шерген режиміне жалған дауыс жинап беру жеркенішті істен бас тартуға шақырам. Назарбаев сіздердің қолдарыңызбен қылмыс жасап жүр. Келешекте ұрпақ пен елдің тағдыры тек сіздердің қолдарыңызда екенін ұмытпай, және осы нәрсені тек тиынның сыңғырына бағаламай, үлкен жауапкершілікпен қараңыздар. Жарайды, осыған дейінгі сайлау кезіндегі жасаған қылмыстарыңыз бен сатқындықтарыңызды кешіруге болар. Тек осы жолы қылмысқа бармаңыздар. Құрметті ұстаз, мұғалім деген аттың егерлері, шал
немесе кез келген ел билеуші өзгереді, бірақ істеген қылмыстары халықтың мәңгі жадында қалатын болады. Осыны ұмытпаңыздар. Назарбаевтың бандиттік режиміне мұғалімдер оқушыларға білімді бойына қалай сіңірем деп емес, істеп жүрген жұмысынан айлып қалмасам екен деп уайымдайтын болды. Шыны осы, ашы шындық осы. Білім тарту емес қазіргі мұғалімдер мен директорлардың ес. Қалай істеп жүрген жұмысынан айырылып қалмасам екен деген қағидан ұстап алады. Кез келген жоғарыдан келген бұйрықты орындауға дайын. Олар осы жолы ондайға жол бермеңіздер, сіздерден ерекше өтініш әрине. Осыны түсінеді деп ойлаймыз. Егер қатты айтсам кешіріңіздер, мына бандит шалдың қандыр режимі құламай, қазақ халқы мен қазақстандықтар ешқандай қайғы қасіреттен құтылмайды. Демек, жоңғар шал халықтың жаны мен арына көп 30 жылға бойып түкіріп жүр. Айтып отырмын ғой, халықтың жаны мен арына түкіріп жүр, түкіріп те отыр. Оған бәрібір, өзіне тек пайдасы бар адамды ғана, өз жеке басына пайдасы болса ғана ол жүрет, абылайша халықты адам қатарына қоспайды. Ол онсыз да белгілі. Назарбаевтың осы күнге дейін істеген қылмыстарын және жаңа өзендегі болған қанды оқиғасын қосар болсақ, онда Назарбаевтың адамзатқа істеген геноцид зұлымдығы үшін ол Гага трибуналы алдында жауап берер күнде алыс емес екен. Егер шыным сөзімді қорытып айтатын болсам, Нұсайра Гүлге босқын статусын бермей отқан себебі Назарбаев осы іс арқылы егер Қытайға беретін болса, Қытай оны өлім жазасына кеседі. Көрдіңдер ма менің күшімді? Если сендер маған бағынбасаңдар, мен осылай істейм деген қыр көрсетіп отырған сияқты. Солай да болуы мүмкін. Сол үшін біз Сайра Гүлді қорғауымыз керек. Өткен Қытайға бермеге оған барынша қолымыздан не келеді, сол көмегімізді аямауымыз керек. Бұдан Назарбаевтан қазір соңғы кезде көп нәрсені жауыздықтың барлық түрін күтуге болады. Өзім және бүкіл халық уже қазіргі соңғы кезде осы екі жылдың көлемінде ешкім сенбейді, өзін атағы абыройы да барлығы да ол жұрдай болды. Сондықтан сенім жоқ, біз тек өзімізге сенуіміз керек. Сайра Гүлге араша өзіміз болуымыз керек. Сайра Гүлді жазалау арқылы көрдіңдер ма деп бізге қыр көрсетеді. Солай істеуде мүмкін. Сондай ақтына түрмедегі саяси жаңа тұтқындарға да өзіміздің қолдауымызды білдіріп, тек өзіміздің күшімізге сеніп, өзімізге ғана сенім артуымыз керек. Мен осы айтайын дегенім осы, жалпы сөзімді қорытқан кезде, егер сіздердің басқа маған қояр сұрақтарыңыз болмаса, мен бүгінгі тікелей эфирді аяқтаймын. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.